Аңсар ақпараттық талдау орталығы тамыз айында «Бабалар мұрасы бізге аманат алаш кезеңі» онлайн зияткерлік сайысын өткізген еді. Ұйымдастырушылардың көздегені халыққа алаш мұрасы, алаш қайраткерлерінің діни көзқарасы туралы дұрыс сенімді ақпарат беру. Ұлттық құндылықтар мен тарихи санамызды жаңғырту, тұрғындардың діни сауатын арттыру, бейресми біржақты пікірлерді бейтараптандыру, дін саласына қызығушыларды сенімді діни ақпарат көздеріне бағыттап, оқырмандармен шығармашылық байланыс орнату, зияткерлік қабілеттерін дамыту. Онлайн жарыс жоғары дәрежеде өткен. Облыс орталығынан бөлек барлық аудандардан 42 адам сайысқан. Сенімді дұрыс ақпараттарды алып жинастырып, осы жамағатқа, халыққа оқуға бердік. Алдымен оған біріншіден оқырмандарымыз дайындалып, біз берген сілтемелер бойынша, одан кейін өздерінің білімдерін сынады. Сайыс бірнеше кезеңнен тұрды, өте тартысты өтті. Тіпті соңында бізге оқырмандарымыз, қатысушыларымыз, біз бәйге үшін емес, білім үшін сайысқа түсеміз деп өздерінің лебіздерін білдірді. Алаш мұрасын өздері ұтпаса да, бірінші турдан өтпесе де, алаш мұрасын танып, шынайы алаштың бейнесін көрсеткеніміз үшін бізге алғыстарын білдіріп жатты. Зияткерлік сайыс екі кезеңнен тұрды. Алғашқы сатысында үміткерлер Google форма желісінде 25 тест сұрақтарына 25 минутта жауап беру сынағына қатысты. Үздік шыққан 10 қатысушы екінші кезеңге өтті. Келесі кезеңде Zoom платформасында қатысушылар билет сұрақтарына ауызша жауап берді. Үміткерлердің білімін Аңсар ақпараттық талдау орталығы Ақтөбе медресе колледжі мен Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті өкілдері бағалады. Алғашқы жүлделі 3 орынға тұрмыстық техникалар сыйға тартылды. Ең бастысы тұрғындардың алаш зиялылары туралы білімдері толықты. Біздер мына Москвада Донское кладбище деген жерде Әлихан Бөкейхановтың крематорийден өткенін білесіздер. Сол жерінде ол кісі сол жерде орны бар, сол жерде бір аядай ғана жер ғой, ол жерде атылғандар да жатыр, атқандар да жатыр, яғни сол кезде сондай бір алмағайып заман болған. Өзі көтерген тасқа өзі басылған адамдар да болды. Осындай алмағайып заманда ел игілігі үшін, елдің білімді болып қалуы үшін өздерінің қайда бара жатқанын білсе де, өздеріне артылған жүкті лайықты атқарып кету үшін ол кісілер өте зор еңбек қалдырды. Мысалға, өздері басқа салалардың мамандары болса да, Мағжан Жұмабаев педагогиканы алды, Қаныш Сәтбаев алгебраны алды, Ахмет Байтұрсынов тіл білімін жазса, Елдес Омар физиканы жазды. Жүсіпбек Аймауытовқа педагогика, Мағжан Жұмабаевқа психология берілді. Осы ақпараттарды олар қорытып, қазіргі таңда қазақ танымына сәйкестендіріп алды. Қазақ газетінің де шыққанын білесіздер, ол қазақ газетінің эмблемасы киіз үй. Киіз үйдің және оның есігі жабық, түндігі ашық, түндігі Европа жақтан ашылады. Әлихан Бөкейхановтардың қазақ ұлтының Европаша білім алып, Европа жастарына сай, солардың тұрмыс деңгейіне сай өмір сүруін қалап, түндікті Европа жағынан ашқан, ал есігінің жабық болуы, ол бәле жала кірмесін сырттан өзіміз ішіміз, өзіміз қазақы болмысымыз аман болайық деген. Яғни бір кішкентай ғана суреттен, кішкене ғана былайша айтқанда қазіргі тілмен логотиптен өзінен ұлттық болмыс, олардың идеясы барлығы анық көрініп тұрады. Және біздің оқырмандарға бір ерекше әсер еткен информация, ақпарат деуге болады. Ол алаш қайраткері Шура ислам ұйымының жетекшісі болған Жақанша Досмұхамедұлының алғашқы Құран нұсқаларын аман сақтап қалуы. Қазірде ол Құран нұсқасы Ташкентте, яғни Өзбекстан дін істері басқармасында сақталған. Сол Құран нұсқасының, түп нұсқасының жойылуын сақтап қалып, Ленинмен сөйлесіп, олардың Санкт-Петербургтен алдыртып, сондай қыруар жұмыс жасағанын, олардың дінге жанашыр болғандығын шынайы көріністермен көрді, шынайы факт дәлелдер әкеліп бердік. Әйтпесе қазіргі күннің өзінде алашордашылармен дін турасында тақырып қозғалғанда теріс пікірлер көп айтылады. Аңсар ақпараттық талдау орталығы мамандары жамағатпен кездесулер көп ұйымдастырып, әсіресе жастардың дұрыс ақпарат көздерінен сусындауына үлес қосып жүр. Алаш ардагерлері ислам дінін ұстанбаған немесе басқа бір дінде болған деген сияқты, мысалы Шоқан Уәлихановты шоқынып кетті деп, немесе Әлихан Бөкейхан ол басқа иудей діннің өкілі болып кетті деп, Ыбырай Алтынсаринді жаңағы қазақты шоқындыру үшін мектеп ашты деп, яғни біздің осы алаштың басында болған азаматтарды осындай кінәлап жатады. Енді ондай кінәға біздер айтар едік, оларды қимайсың. Егер олар басқа бір діннің өкілі бола тұрып,
басқа дінді ұстана тұрып, қазаққа еш уақытта олар еңбек ете алмайды. Бір адамдай еңбек еткен бар жан тәніменен сүйген қазақты. Егер солай сүйе білсең, онда қазақтың көсегесі баяғыда көгерер еді. Мысалы, Әли хан, Бөкей хан сияқты ешкім қазақты сүйген емес. Абайдан кейінгі бірден бір қазақты сынай отырып, оны қайрап, яғни оянуға, осындай жақсы өмірге ұмтылуға алып келеді. Белгілі дінтанушылардың өзі дін кеңес үкіметі тұсында дәстүрдің сақталып қалуының арқасында жойылып кетуден аман қалды деген тұжырымдаманы алға тартады. Ал алаш қайраткерлері қазақ даласында тараған мұсылман дінінің ұлттық салт дәстүрімізден ажырамауына ықпал етті. Алаш зиялыларының басты қорқынышы дінсіздік еді. Кеңес үкіметі билік құрғаннан бастап мешіттер, медреселер жойылды. Молдалар мен имамдар қуыла бастады. Алаш көсемдері оған қаламмен, біліммен қарсы тұра білді. Қазақ даласының небір саңлақтары алдымен ауыл молдалары қаттанып сауат ашқан ақиқат. Одан әрі білімдерін толықтырып, ғылымға ден қойды. Өмірден ертерек өткен, осы алаштың ішінде ең жас кеткенде, бірақ соңында көптеген тұлғалы шығармалар қалдырғанда, енді Ғабит Мүсірепов академик, сол кісінің өзі мойындаған Сұлтан Махмұт Торайғыров деген, өзінің соңында 15 том, 17 томдай шығарма қалдырған. Ғабит Мүсірепов атамыздың мынандай қылып мойындаған жері бар Сұлтан Махмұт Торайғыровты. Мен 80 жыл ғұмыр кешсем де, Сұлтан Махмұттың жазғанының тең жарысына әлі жете алмай жүрім деген сияқты. Енді бұл ақиқат дүние, сондықтан да бұл Сұлтан Махмұттың Әли хан, Бөкей ханға деп арнаған мынандай бір сөздері бар. Ассалауму ғалейкум, данышпаным, қамын жеп мұсылманның алысқаным дейді. Бұл Сұлтан Махмұттың өзі де 27 пара жаттаған. 30 параға жетуге енді өмірінің қысқалығы болар, 27 пара Құран жаттаған бала Сұлтан Махмұт деген. Көбайдың көрмегелі жүзі болды, жүрмісің есен аман арыстаным дейді. Заманда басқан аяқ кейін кеткен, жасымай алашына қызмет еткен, болса да қалың тұман қараңғы түн, туатын бақ жұлдызына көзі жеткен дейді. Яғни арманын үзбеген осы алаш үшін, алаштың келешегі үшін өзінің бар ғұмырын арнаған деп отыр. Тілі мен дінінен айырылған халықтың тарих сахнасында аты өшпей қалуы мүмкін емес еді. Дәл осы себепті зиялы қауым барынша күресіп бақты. Алаш партиясының бағдарламасында да елге жанашырлық таныту, ұлттың еркіндігі мен азаттығын алу, діні, тілі, мәдениетін сақтау басты ұстанымдар болды. Тәңіршілдер, не сүйенері жоқ, не сүйеуі жоқ, тәңіршілдер деген бір топ пайда болды. Тәңіршілдер дін болу үшін оның пайғамбары болу керек, дін болу үшін оның кітабы болу керек, дін болу үшін оның белгілі өзінің лидері болу керек. Деген ойды қазір бүгінгі күні айтып отырған жоқ, оны осы алаштың партиясы сол кезеңдерде айтып кеткен. Яғни біздің әдебиеті арқылы осыны кіргізген, әдебиет арқылы бізге осы нәрсені дінді бұзу үшін үлкен қызмет еткен, сол кездегі үлкен дастандарды, дінді бұзу үшін келген үлкен шығармалардың барлығын міне осы алаш партиясының мүшелері алдыртып тастаған. Яғни сол әдебиет саласынан газетке айтады, Әли хан, Бөкей хан, кәне Міржақып Дулатов қазақ газетіне жаз, сен Ахмет Байтұрсынов сол жерді басқарып отырсың ғой, яғни сен осы нәрсенің басшылығың әл, білім жағына болса да кіріп кетпесін. Яғни жаңа Ғұмар Қарашқа тапсырма береді, сен мүфти болып отырсаң осы сырттан келетін діндердің бәріне тосқауыл қыл, өзің балдарды оқыт, осындай дәрежеге жеткіз деген бір үлкен жоспарлары болады. Алаш қайраткерлері қандай бастама көтерсе де, ең алдымен келер ұрпақтың кемел болашағы үшін көтерді. Адалдық, имандылық, адамдықты, жақсылық үндеді. Онсызда надандық билеп тұрған заманда халықтың білім мен ғылымға ден қойып, тіпті болмағанда мұсылманша сауат ашуын құптады.